Гаитида холераге қаршы омави вакцина бошланды. Айны дамды яқында метеода уылыдан жабырланген икіті туманда олы барылмақты. Ушбу вакцинация дүниодаги ең ереге хысоплан япты. Ва 820 мин адамге етарли вакциналар ішлап чықарылды. 20 ноябрьга чейин аягына чыгарышыбыз керек. Мындагы тургундарга колдоо керек. Холера оорусу аёосуз барын жыгып жатат. Биз азыр мүмкүн болушунча жашоочуларга ыңгайлуу шарт түзгөнү аракет кылып жатабыз. Холера эпидемиясы Гаитида 2010 жылы башланган. Вирус өлкө худудунда Непалдан Бирлешкен Миллетлер Ташкилотунун ходумлары оркалуу келген. Ошо жылдан башлап 800 миң киши кесалликини юктурып, 9 миңден артыгы халак болду. Шуниңдек, бундан бир аз аввал көплөп жайларны вайрон кылган довулдан кийин жашоочулар арасында холера кесаллиги яна пайда болушу хафы бар. Бирлешкен Миллетлер Ташкилотунун маалыматына көрө, кесалликни юктурган 3,5 миң киши ройхатка алынды. Айны дамда битте вакцинация менен кесалликни тарқалышына алдын алышының имкөніяті йоқ екерлігіні ғам тәкетләді. Холераның жайылуысын тоқтотып, оруны жеңі үчін өтігі уақыт керектеледі. Ал үчін өлкө аймағындағы санитардық абалды қалыбына келтіру зарыл. Тұрғындарды ичүүчү таза суменен қамсыз қылу керек. Асосан холераге қаршы эмлаш бір адамге 2 доза берілады ва бұларге 1 маротаба берілмоқта. Бұндай вакцинацияның нәтижесі юқары болмаслығы мүмкінлігіні хам мутахассислар яшырышмады. Амма Жанубий Судандаги чегерасыз шифокор ташкилотының ходымлары 1 дона дозадан берілайотканыны рад етішті.